Ғажайып бақ. Баяғы заманда Асан мен Қасен деген екі дос болыпты. Екеуі де кедей адамдар екен. Асан ұлтарақтай жеріне егін егіп, Қасен өзінің аз ғана малын бағып күндерін көріпті. Екеуінің де әйелдері қайтыс болған екен. Асанның бар жұбанышы ай десе аузы, күн десе көзі бар сұлу қызы. Қасеннің үміті ер жетіп қалған қайратты баласы болады. Бір жылы көктемде Асан егін салуға қамданып жатқанда, Қасен жұтқа ұшырайды. Қыс аяғы қатты болып, аз ғана малы қырылып қалады. Көзінің жасы көл болып, Қасен досына жылап келеді. Асан, сенімен қоштасайын деп келдім. Малым қырылып қалды. Енді қайыр сұрап тентіреп кетемде дейді. Бұл сөзді естігенде Асанның да көңілі босап, досын құшақтап тұрып, екеуіміз жан деген жолдас етіп қой. Менің егіндік жерімнің жартысы сенікі болсын. Қолына кетпен алып, тырбанып тіршілік қыл дейді. Сол күннен бастап Қасен де егін салып тіршілік етеді. Күн артынан күн, ай артынан ай өтеді. Бір күні Қасен өзінің жерін қазып жүріп, кетпеннің темірге тигенін байқап таң қалады. Бұл не ғажап екен, деп тереңдетіп қазып жіберсе, ішіне толтырып алтын салынған бір қара қазан көрінеді. Қасеннің қуанышы қойнына сыймай, қазанның құлағынан сүйрей досының үйіне қарай жүгіреді. «Сүйінші, Асан!» деп айғайлайды, ол жүгіріп келе жатты. «Сүйінші, үлкен олжалы болдың. Мен сенің жеріңнен ішіне алтын толтырылған қазан тауып алдым. Енді кедейліктен құтылдың». Асан оны қуана қарсы алып, «Сенің адалдығыңды білем ғой, Қасен. Бірақ ол алтын менікі емес, сенікі. Сен оны өз жеріңнен қазып алдың ғой», деп жауап береді. Оған Қасен болмай, «Мен де сенің пейілің кең, мейірімді кісі екеніңді білем ғой, Асан. Бірақ сен жеріңді бергенмен, жеріңнің астындағы қазынасын, зынасын берген жоқсың ғой», дейді. Бірақ Асан да көне қоймайды. «Ардақты досым, жердің асты үстіндегі қазынаның барлығы сол жерге маңдай терін тамызып, еңбек еткен адамдікі», дейді. Алтынды алғысы келмей, екеуі ұзақ таласады. Ақыры Асан мынандай шешім айтады. «Таласты қоялықшы, Қасен, сенің ұлың бар, менің қызым бар. Балалардың көңілі жарасып жүр ғой, сол екеуінің басын қосайық та алтынды соларға берейік. Тым болмаса, балаларымыз қиыншылық көрмесін», дейді.